Оразаға 17 күн қалды. Рамазан мейірімділік және қайырымдылық айы. Алланың елшісі, кімдегі мейірімділік етпесе, өзі де мейірімділікке бөленбейді деген. Мейірімділік. Бұл сиынуға да, жәрдем тілеуге де жалғыз өзі ғана лайық болған Алла Тағаланың бір сипаты. Қасиетті Құран кәрімдегі 114 сүренің 113-ші аса қамқор, ерекше мейірімді Алланың атымен деген аятпен басталады. Әрбір мұсылман баласы әр намазында сан рет қайталап оқитын Фатиха сүресі де жаратушы Алланың ерекше мейірім иесі екенін ескертеді. Пайғамбарымыз оған Алланың игілігімен сәлемі болсын, бұл туралы былай деген. Алла Тағала мейірімді 100 бөлік етіп жаратқан. Оның 99 бөлігін өзінде қалдырып, жер бетіне бір ғана бөлігін түсірді. Жер бетіне түсірілген рахымдылықтың сол бір ғана бөлігі себебінен бүкіл жаратылыс бір-біріне мейірімділік етеді. Тіпті биенің өзі құлынына зиян келтіруінен қорқып, тұяғын абайлап басады. Allah subhanahu ve tebarek ve teala Kur'an-ı Kerim'de Euzubillahimineşşeytanirracim Men ca'e bil hasenati felehu aşru emsali hadid. Yani kimde kim Allah razılık olsun bir jaksılık istese Allah Ta'ala oğan o nesi yıkıp kaytaramın deyip. E olsa ayettin jalgasında itat kimde kim bir katilesi bir kemçilik katilik istedim olsa onun cazasını bir esi yıkıp kaytaramın deyip. Yani bu ayettin mağınasını karaganda Allah Ta'ala rahim ilgilik jağında yeni körünüp tür. Allah Ta'ala'nın meyirimi sonday, ol öz kuldarın eşkaşan kamkorluğundan tıs kaldırmaydı. Сонымен қатар ешбір пендесінің мәңгі дүниеге барғанда жаһаннамның жалынына оранып қасірет шеккенін қаламайды. Егер адам жәннаттық болса, ол Алланың мейірімділігінен, ал тозақтық болса, ол Алланың әділеттілігінен. Бұл турасында бізге мынадай хадис жеткен. Бір күні Расулаллаһтың оған Алланың игілігімен сәлемі болсын, алдына тұтқындарды алып келді. Олардың арасында біреуді іздеп жүрген әйел бар еді. Әрі тұтқындардың арасынан кездестірген сәбиді қолына алып емізеді. Мұны көрген Расулаллах, оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын. Бізден қалай ойлайсыңдар, мынау әйел баласын отқа тастай алады ма деп сұрады. Біз құдай ақы жоқ деп жауап бердік. Сонда пайғамбар, оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын. Аллах Тағаланың пенделеріне болған рахымы мынау әйелдің баласына деген рахымдылығынан артық деді. Алла Тағала бізді отбасымыздан да, туыс бауырларымыздан да, тіпті туған анамыздан да артық жақсы көреді. Ал жаратушы иеміздің рахымына бөлену немесе қаһарына ұшырау тек өзіміздің амал әрекетімізге байланысты. Алла Тағала рахымдылардың рахымдысы. Өткенді қараңыздаршы, мына ертеңгісін күн шыққаннан күн батқанға дейін Алла Тағала бізге күннің жарығын тегін беріп отыр. Егер күннің жарығы болмаса, біз еш нәрсе істей алмас едік. Бұған Алла Тағала бізге ешқандай хақ сұрап тұрған жоқ. Біз мына үйімізде жағып отқан электр жарығына әр киловатына қанша ақша төлейміз. Алла Тағала бізге тегін жарық беріп отыр. Мына әр күнде де түнде де жұтып отқан ауаны Алла Тағала бізге тегін беріп отыр. Алла Тағала бізге ырзық нәсібе беріп отыр. Көретін көз беріп отыр, сөйлейтін тіл беріп отыр, ұрпақ беріп отыр, денсаулық беріп отыр, ырзық беріп отыр. Сондай рахымды Алла Тағала пенделердің рахымды болуын қалайды екен. Рахымды пенделерді Алла Тағала сүйеді екен. Алла Тағаладан кейінгі ең үлкен мейірім иесі біздің пайғамбарымыз Мұхаммад Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллям екені белгілі. Әркім тек өз басының амандығын тілейтін махшар күні Алланың алдында «Я Раббым, үмметім, үмметім» деп шырылдайтын пайғамбарымыздың оған Алланың игілігімен сәлемі болсын, мейірімділігінен үлгі алуға тиіспіз. Расында сендерге іштеріңнен ардақты бір пайғамбар келді. Оған қиналуларың ауыр тиеді. Сендерге өте ынтық. Мүміндерге өте жұмсақ, ерекше мейірімді. Бір сахаба пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өзінің екі немересін еркелетіп отырған кезде келіп айтқан екен. Я Расулуллах, менің алты балам бар, бірақ мен біреуінде өзін еркелетпеймін деп. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтқан екен. Мейірім жасамаған адамға Алла Тағала мейірімді болмайды деп. Сол үшін біз осы Рамазан айында мейірімді болайық. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям менің үмметімнің көбісі
cennetka namazdın orazanın köptüğümen emes, ya kiredi köptüğümen, lekin menin ümmetim köbürek cennetka kiredi üç türlü jaksı sifatpen depti. Birinci müna kevdesinin tazalığından depti. Yağını şirkten, künşüldükten, menmendikten müna köğünün tazası tasa. Ekincisi, aynalasındağı musulmandarga rahımdı bolsa depten. Sonun geyin sahavatın nüfus sonday bir jomart bolsa depti. Menin ümmetim osu üç türlü belgimen cennetka köbürek kiret depti. Kürmetti jamaat. Jomart adam, kayrımdı adam Allah Tağalağa da süykümdü bolat, pendelerge de süykümdü bolat. İyi, aynalamızdağı barşa tirşilik iyilerine meyirimmen karap, sürüngünge süyönüş, jılağanğa jubanış bola bilsek, iki dünyede de Allah Tağalanın rahımına bölünerimiz aqiqat. Allah'a şükür deyimiz, özgelerde de özündüy görüp, baskanın basındağı kıyındıktarga nemkuraylı karay almaytın bağırlarımız aramızda barşılık. Sonday äulettin biri, Almaty qalasında turatın Qarğabayevtar otbası. Бул кисилер жай күндөрдө, касиетти Рамазан айында да муктаж жандарга көмөк колун созууда адетке айналдырган. Жаа, имашылык энди өзүбүздүн бир мусулмандын миндети, жаа, савап зор деп атабыз го. Өзүбүз жаниябыз менен осы 3-4 жылдын көлөмүндө, энди бул атын айтты эме, үлкөн бир балдар үйүнө көмөктөшүп, жаа, шамамыз келгенше тек кана жаагында ораза айында болмаса бир курбандык кезиндемиз. Ар кашан да сол балдарга барып жаңдай садака берип жаңгы колубуздан келгенше көмөгүбүз берип жүргөн жайыбыз бар. Оон жаңдай өзүбүз семьябызга, балдарыбызга үлгү болсун деп жаңгы жеке эмес семьябыз менен жанябыз менен барып сол балдарды алып соларды көрсөтүп, солар үлгү болсун, солардын да жаңгы мейримдүүлүгү оянсын деп сондай бир адетке айландырып сондай бир не иштеп жүрмүз. Элге көмөктөшүп, бауыр туугандарга баарына айтыр теңдей жүгүрүп турабыз. Осындай өнөгөлү амалдар менен айналысып жүргөн Багдат агабыздын аулетине Алла Тагаланын ыраазылыгы болсун дейбиз. Өйткөнү өзүнө калаган жакшы нерселерди өзгөгө де калай билүү мусулман адамдын сыйпатынан. Бирөөгө көмөктөшкөн арине, бирөөдүн кышалат болуп турган адамдын сондай заттарга муктаж болуп турганда анын бир кыжалатынан чыгып жүрсөң өзүңө бир жеңилденип, бир жакшы бир күйдө асир аласыз. Негизи өзүм жакшы көрөм көмөктөшүп турган. Садака берген кезде жаңында бир өзүм бир нэмди көрсөтүү ондай ниет эмес, кәдимги чын ниетпен Алланын ризалыгына, жаңы Алланын сабабына жаңында беремиз. Аны бир жарыя этүүдүн болмосу мындай деп айтууну эч кандай нерсе жок. Аны жаңы айтады го. Оң колуң мен бер, сол колуң көрмөсүн дегендей, сондай өзүбүз шамандыгыч алган жыдалык үчүн беребиз. Кең болсоң кем болмайсың депти дана халкыбыз. Булай деп бабаларыбыз текке айтпаса керек. Өйткөнү касиетти Куран Каримде садака жасаудун саабы тууралуу мынадай аят бар. Аллах субхана ва табарак ва тааля Курани Каримде Алла жолунда садака кылган адамдардын мисалын булай жай гана бир мисал менен келтирет Алла Таала. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم مثل الذين ينفقون أموالكم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابع في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. Allah Tağalanın razılığını izdep, Allah razılığı üçün Allah yoluna sadaka kılgan pendelerdin misalı bir dendi siz yerge yegesiz. Bir dakıldın dänin. Ol dänden 7 sabak şıgat. 7 sabakta 100 dän bar. Sol sıyakta sizdin bir däniniz 7 sabaktan 100 dänden 700'ge aynalat. Allah Tağala sizlerdin Allah üçün kılgan jaksılıklarınızı süydüp 700 mın ese arttırat deyit. İnşallah Allah yoluna sadaka jasanızlar. Jaa, sadaka berüden hiç kimde utmaydı. Ol endi jaa. Бирөөгө жаңагы жасаган жакшылыгыңыз, жаңа берген садакаңыз ол энди эртеңки күнү Алланын мейримин ол кайтат. Казыркы замандын несине байланышты бир бирибизди энди мусулмандык жолго сүйрөлүү деген сөз го. Канча мейримди болсоң, канчама ак көңүл болсоң, канча адамдардын кыжалатынан чыгып турсаң айтады го ана. Канчалыкты мейримди болсоң, сончулукта Алла Таала саган мейримин чашады, нурун чашат деп.
Aynala töngürögüne de мейіріммен қарауды, қажет кезде қол үшін беруді мұсылмандық міндетіміз деп санайтын Қарғабаевтар отбасын Алла Тағала өзінің игілік нығметтерімен сүйіншілесін дейміз. Ұлағатты ұл, инабатты қыз өсіріп отырған осы әулеттің ізгі амал әрекеттері баршамыз үшін де өнеге. Себебі мұсылман қауым әрқашан өзара татулықта тұрып, бір-біріне жанашырлықпен қарай білуі керек. Сендер иман келтірмейінше жәннатқа кірмейсіңдер. Ал бір-бірлеріңді сүймейінше иман келтірмейсіңдер. Қаласаңдар сүйіспеншілікті оятатын нәрсені нұсқайын. Араларыңда сәлемді жайыңдар. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хадистерінде мұмин пенделерді бір-біріне рахымдылыққа, игілікке, ізгілікке шақырады. Мына хадисі соған бір үлкен дәлел. Мен адамдар мысалы сондай адамның денесіндегі ағзалары сияқты. Адамның денесіндегі бір ағзасы ауыратын болса, қалған ағзаларының бәрі ауырады. Сол сияқты мұмин пенделер тура сондай болу керек. Бір Алла Тағала енді қиыншылық келтірмесін. Бір мұминнің басына қиыншылық келгенде қалған мұминдер рахаттанып бейжай отырмау керек. Сол қиыншылықтың кетуіне қолынан келгенше бір себепкер болу керек. Мұмин пенделер бір-біріне рахымды болу керек. Алла Тағала Құран-ы Кәрімде аузу биллахи мин шайтан ар-ражим: "Ума туқаддиму ли анфусикум мин хайрин тажидуху инда Алла" дейді. Сіздер Ағар bu dünyada Allah'ını ойлап тұрып, ahiretti ойлап тұрып, cennet пен дозақты ойлап тұрып, қияметтің сұрағын ойлап тұрып, Алла разылығы үшін қандай бір жақсылық істерді ahiretке алдыңызға қарай жіберген болсаңыздар, шексіз Алланың алдында оны табасыздар деп құрметті жамағат. Әбу Хурайра жеткізген хадисте пайғамбарымыз оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын, мейірімнен тек бақытсыз жан ғана құр қалады деген. Сондықтан Раббымыздың рахымы саулап тұрған қасиетті Рамазан айында да, басқа күндерде де жетімнің басынан сипап, мұқтаж жандарға садақа беріп, бір-бірімізге мейіріммен қарай білсек, сансыз сауаптарға кенелеріміз ақиқат. Ендеше Алла Тағала баршаңызды тек жақсы амалдардың иесі етіп, екі дүниеде де өзінің өлшеусіз мейіріміне бөлей берсін.